Қайырлы күн, ұстаздар! Өздеріңізбен әдеттегі Сандуғаш Қадырғалиевна. Бүгін аттестацияға дайындық мақсатында тестке дайындалуыңызға көмектесетін бірнеше сайттарды ұсынамын. Соның ішінде ең бірінші сайт бізде class.kz.ru деген сайт. Учителю дегенді таңдаймыз. Қайта-қайта енді жарнамалар шығады. Жауап тастап отырамыз. Сонымен қатар мында қазақ тілге аударатын болсақ, күнтізбелік тақырыптық жоспар, қалыптастырушы бағалау, жиынтық бағалау, қысқа мерзімді жоспарлау, тегін онлайн тестілеу деген тақырыпшаларға бөлінген оқыту әдісі деген бар. 20 кездейсоқ тест сұрақтары келеді. Сонымен қатар, егер де мектепке дейінгі тәрбиешілер болатын болса, осы жерден тапсыруға болады. Сонымен қатар, бастауыш сыныптың мұғалімдерге арналған сынақтар бар, негізгі және орта білім беру мұғалімдеріне арналған. Арнайы білім беру ұйымдарының мұғалімдеріне, колледждерге арналған, сонымен қатар дене шынықтыруға арналған тесттер қарастырылған. Мына жерде оқыту әдісі дегенді ашып көрелік қазір. Және мында начать дегенді басамыз. Тәрбиенің негізгі бағыты. Ішінде бірге мысал таңдап көрейік. Моральдық. Дұрыс, гуманистік тәрбиенің мақсаты өзімен және қоғаммен үйлесімді өзін-өзі дамыту және өзін-өзі жүзеге асыру деп ойлаймын. Әрі қарай, нәтижені қарайтын болса, барлығы жалпы 20 сұрақтан 7% жинағанмын. Class.kz-тің бір артықшылығы осы сайтта қай сұрақтан қате кеткендігіңіз барлығы төменгі жақта көрсетіліп тұр. Екінші сіздерге ұсынатын сайт tester.kz деген сайт бар екен. Бұл да біздің аттестацияға өтуімізге көмегін тигізеді. Бірақ бірден айтып қояйын, бұл ақылы сайт екен. Мұғалімдерге де, оқушыларға да, түрлі халықаралық зерттеулерге де дайындалуға, осы сайт арқылы дайындалуға болады. Егер мұғалім дайындалатын болса, біліктілік тестілеу дегенді басады, сосын тіркеледі, мен қазір тіркеліп алғаным бұл сайтқа. Орта білім беру ұйымдарының мұғалімдеріне арналған ПББ дегенді басып, мына жерде методикадан, педагогикадан бар, сонымен қатар мына жерде пәндер бар, өзіңізге қажетті бір пәнді таңдайсыз, тестілеуді бастау деген басатын болсаңыз, мұнда оформ подписку деген шығады. Егер де сіз бір күн бойы шектеусіз дайындалам десеңіз, 990 теңге екен, және де 30 күн ішінде бір айға дайындалам десеңіз, 3000 теңге, 3 айға дайындалам десеңіз, 5000 теңге, сонымен қатар 1 жылға дайындалам десеңіз, 10000 теңге екен. Бұл енді мұғалімдер үшін өте қолжетімді, әрі аттестацияға жүйелі дайындалуға көмектесетін екінші бір сайттың түрі. Сонымен қатар сіздерге аттестацияға дайындалуға көмектесетін ұстазға керек және көмек атты өзімнің Telegram каналымды ұсынамын. Бұл жерде поиск бөліміне барып, аттестация немесе тест деп жазатын болсаңыз, көп деген мәліметтер шығады. Осы жерден өзіңізге қажетті квиз форматта дайындалған тесттерді ашып дайындалып қарасаңыздар болады. Не осы сілтеменің үстінен басасыз, бірден тесттер басталып кететін болады. Сонымен қатар аттестацияға дайындық барысында сіздерге арнайы түсірілген 3 видео бар менің каналымда. Telegram каналға да сілтемесін қалдырып қойдым. Сонымен қатар тек қана педагогикадан емес, әрбір пәннен де тесттер салынып отырады. Мысалы, биология деп қарайтын болсақ, биология пәні бойынша тесттер бар. Немесе, география деп қарайтын болсақ, география пәні бойынша тесттер бар. Осындай сияқты тесттер өте көп. Ең бастысы поискіге жазып, әрбір мұғалім өзінің пәнін іздеу қажет. Келесі ұсынатын сайт бізде findhow.org деген сайт. Яғни бұл сайтқа төменгі жаққа өткен кезде тілді таңдайсыз, орыс тілі деп таңдаймын мысалы. Одан кейін өзіңіздің пәніңізді таңдайсыз. Информатиканы таңдадым. Міне, алдарыңыздан 30 сұрақ шықты. Осылайша бірнеше сұрақтарға жауап бергеннен кейін тестілеуді аяқтау дегенді басасыз. Сол кезде дұрыс жауапты сіздің таңдаған жауабыңызды және дұрыс жауапты міндетті түрде шығарып тұратын болады. Одан кейін келесі ұсынатын сайт бізде bbtest.kz деген. Сайтқа кіреміз, пройти тест дегенді басамыз. Одан кейін міндетті түрде біз тіркелеміз. Тілді ауыстырғаннан кейін мына жерде профессиональный тестирование деген таңдайтын болса, қазақ тілін таңдасақ, қазір жаңа нұсқа қосылуда, кейінірек кіріңіз деп тұр. Егер орысша деген таңдайтын болса, онда осындай тест дайын тұр екен. Тестіне сатып алу дейді. Бұл жерде тегін. Сонымен қатар келесі сіздерге ұсынатын сайт one-test.kz деген сайт. Тіркелгеннен кейін бұл жерде тарифін ұсынады. 5000 теңгелік, 8000 теңгелік, 15000 теңгелік тарифтер бар екен. 5000 теңге 1 айға, 8000 теңге 2 айға, 15000 теңге 3 айға жететін тарифтер бар. Егер қажет деп тапсаңыз, бұл сайтты да
сатып алып дайындалсаңыздар болады. Сонымен бүгінгі ұсынған аттестацияға дайындық сайттары сіздер үшін көмегін тигізеді деп ойлаймын. Каналға тіркеліп, өзгерде әріптестерге каналдың сілтемесін тарата жүріңіздер, кәделеріңізге жарасын.